Осыдан 15 жыл бұрын әмбебап өрт сөндіру машинасын ойлап тапқан тараздық Марат Аюбаев әлі күнге дейін оны өндіріске енгізе алар емес. Өнертапқыш жаңа техниканың жұмыс істеу мүмкіндігін теория жүзінде дәлелдеп, ашқан жаңалығына арнайы патент те алған. Алайда оны жасауға қаржы таппай жүр. Марат Аюбаев ойлап тапқан тың жаңалықтардың негізгісі көп салалы өрт сөндіру машинасы. Бұл техниканың қазіргі қолданыста жүргендерден айырмасы өртті бірнеше тәсілмен өшіретіндігінде, сондай-ақ ішіндегі сумен өзгелерден 50 есе көп уақыт жұмыс істей алады. Оның мәнісі, өрт сөндіру машинасына қазандық орнатылған, оның көмегімен су буға айналады. Соның нәтижесінде су үнемделеді. Бұл мини паровой котел жаңағы 200-300 килограмм сағатына бу шығарады. И қысымдығы, будың қысымдығы 7-8 килограмм болса жетеді. Сонда бұл машиненің ішінде бумен өшіруге болады, сумен өшіреді, инертный газбен и көбікпен. Оның бәрін істегенде 7-8 тәсіл. Бүгінде ірі қалалар сәулетіне сән қосқан сайын зәулім үйлер бой түзе бастады. Бұл шаһарға шырай қосқанымен құтқарушыларға қиындық туғызады. Аюбаевтың тағы бір жаңалығы, биік ғимаратқа көтерілмей-ақ өртті жерде тұрып сөндіретін тәсіл. Ол үшін ғимаратқа тігінен бойлай құбыр қойылады. Әр қабатқа, әрбір бөлмеге орнатылған клапан арқылы өртті сөндіруге арнайы сұйықтық жіберіледі. Бұл жоғары жақты ауаны қыстырады, ал енді инертный газ төменгі жақты ысырады. Сонда сіздің ғана контролда тұрған ешқандай компьютеріңіз, қағазыңыз ештеңе бұзылмайды. Бұл жаңалық әзірге қағаз жүзінде, себебі керек қып жатқан ешкім жоқ. Өнертапқыш оны заңның кемшін тұстарынан көреді. Екінші кедергі жаңағы анау планда 15-20% жаңа өнертапқыштан шығу керек ақша қалтасын. Сонда менің мысалы 20 миллиондай ақша шығаратын болсам, 20 миллионды 20% көбейтіңіз қанша болатын? Ондай ақша қайдан болсын өнертапқышта? Марат Аюбаевтың ендігі бар ойы өз ойлап тапқан тың жаңалықтарды Экспо 2017 көрмесіне шығару. Бірақ ол үшін демеушілерге арқа сүйегінен басқа амал қалмай тұр. Ғани Қалмаханов, Елдар Байдулла, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.